армысыздар аймақтың бастарнасында жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Облыстағы ауруханалар вируспен күресті күшейтіп жатыр. Бірі Іле аудандағы денсаулық сақтау мекемесі. Мұнда тапшы кадрлар тартылып, жаңа медициналық аппараттармен толып жатыр. Жаңа провизорлық бөлімдер ашылып, науқастардың ем алуына барлық жағдай жасалып отыр. Іле ауданында эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді. Оған сеп болған Өтеген Батыр кентіндегі аудандық аурухана. Онда 120 орынды провизорлы бөлім ашылды. Ал ғимаратқа іргелес Бано жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі 130 адамды қабылдауға қауқарлы. Мұнда 8 жасанды тыныс алу аппараты, 4 рентген қондырғысымен 1 компьютерлік томография бар. Біздің ауданда осы пандемия эпидемия басталғалы бері үлкен жаңа жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізде қазір осы жерде круглосуточно фильтр деген отделение бар, сол жерге науқастар келіп түседі. Солдан ары қарай бізде жаңа екі провизорлық отделениеларымыз бар. Екі провизорлық отделениеларымыз, олар 251 койкаға есептелген. Осы қазіргі бүгінгі күнде 251 жаңағы төсек орында бізде 194 адам жатыр. Ауданға қарасты Боралдай ауылындағы аурухана жұмысында айта кету керек. Бұл денсаулық сақтау мекемесі 30 маусымнан бастап вирус жұқтырған 280 науқасты қабылдады. Оның 167-сі індеттен құлантаза айыққан. Түсірілім тобы дертпен күресіп жатқандармен тілдесуге мүмкіндік алды. Олар денсаулық жағдайымен бөлісті. 4 күн температурам көтеріліп, 38-39 түспеді. Үйде бір процедураны жасадық, парацетамол іштік. Аспирин іштік, күн болмағаннан кейін дамы өзіміз келдік, тексертті, сразу жатқызды, қабылдады. Рахмет, жас қабылдады, сразу рентген түсірді, қан алды, сразу система қойды. Аурухананың провизорлық бөлімі жеке қорғаныс құралдары, дәрілік препараттармен толық жабдықталған. Мұнда екі жақты пневмонияға арналған 4 ИВЛ аппаратымен орталықтандырылған оттекпен қамтамасыз етілген. Қазір бұл бөлімде 54 адам ем-дом қабылдап жатыр. Бастапқы кезде алғашқы апталарда аурулар өте көптеп түсті. Бір күнде 40-50 адамға дейін түскен кездер болды. Қазір мына соңғы аптада кішкене түсіп жатқан науқастардың саны азайды. Сонымен жағдай өте ауыр науқастар көптеп түскен басында. Олардың саны да азайды қазір. Провизордың орталық болғаннан бері санитарлық норманың барлығы орындалып, шамамыздың келгенінше бәрін бұйрық бойынша жасап қойдық. Аурухана қазір ақхалаттылардың екінші үйіне айналды. Бұл індет күнделікті өмірлерін түбегейлі өзгерткенін айтады. Бірақ олар вируспен күресуді әлі де жалғастырмақ. Жалпы облыстан COVID-19-бен күресу мақсатында 3 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. Оның 500 миллионы дәрі-дәрмекке жұмсалса, 2 миллиардпен қордағы 700 миллион теңге қажетті жабдықтармен қамтамасыз етуге жаратылмақ. Мадина Берқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Дәрі-дәрмек бағасы жіті бақылауда. Облыстан құрылған арнайы мониторингтік тобы бұл жолы Жамбыл, Қарасай, Еңбекші Қазақ ауданында болды. Дәріханаларды аралап, бағаларды бағамдап, жағдайды саралап қайтты. Тумысынан дүрлігуге бейім халық екеніміз рас. Бұл жолда індет басталғалы халық негізді негізсіз әрекетке көшті. Алаңдатқан алдымен медициналық бетперде, енді алғашқы қажеттілік дәрі-дәрмек. Тиісінше оларға сұраныс артқан сайын препараттардың бағасы шарықтап шыға келді. Апта бұрын жасақталған мониторинг тобының мақсаты да сол. Дәрі құнының негізсіз өсуіне жол бермеу, алыпсатарлықпен айналысқандарды құрықтау. Олардың назарына бұл жолы Қаскелең қаласы ілікті. Мегаполис маңындағы аймақта баға саясаты тұрақты, тапшылық байқалмайды. Пандемия кезінде 1000 теңгеден астам сауда жасаса, мысал клиент, біз бесплатно доставка жасаймыз. И маска қажып бесплатно таратылып жатырды. Бәрі дәрілер жеткілікті. Ал Еңбекші Қазақта жағдай керісінше, кіргенін ақ дәріхана сөрелерінің босап қалғаны байқалады. Дәл қазіргі шақта халық сабылып іздеп жүрген метрит, аскарбин қышқылы, асперин, парацетамол табылмады. Жауаптылар мұны қоймадағы жетіспеушілікпен түсіндірді. Сұраныс жасадық, жеткізушілерде болмай жатыр деді. Каждый день
Күн сайын аудандағы дәріханаларды аралап шығамыз. Бағаны негізсіз өсірген, қымбаттатқан директор келмеді. Бірақ өздеріңіз көргендей, тапшылық бар. Вирусқа қарсы препараттар әлі келмей жатыр. Тапшылық көрінісі Жамбыл ауданында да сезіледі. Жоғарыда айтқан вирусқа қарсы препараттар мұнда да жоқ. Дәріхана басшылығының айтуынша, алдағы демалыс күндері сатылымда болады. Жалпы өңірдегі жағдай тұрақтандыру мақсатында облыстық әкімдік пен тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау департаменті және кәсіпкерлер палатасы өзара меморандум жасасқан. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ, Қарасай ауданынан. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1499 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 72 мыңға жоқ. Оның 44 мыңдайы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Індет дес бермей тұр. Бүгінгі күнде әлем бойынша 14 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 609 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 8 миллион 800 мың адамды айықтырып қатарға қосты. Кезек жаһан жаңалықтарында. Коронавирус пандемиясымен күресу үшін Германия озық технологияларды қолданып жатыр. Осыдан бір ай бұрын ұялы телефондарға арналған қосымшаны іске қосты. Егер оны қолданушы COVID-19 дертін жұқтырып алса, онымен 15 минуттан аса уақыт қатынаста болған адамның барлығына хабарлама түседі. Денсаулығына төнген қауіп туралы ескертіледі. Бір айда Германияда бұл бағдарламаны 16 миллион адам орнатыпты. Соның арқасында 300 үй тұрғын ауруды жұқтырғаны туралы дер кезінде біле алды. Нәтижесінде олар вирусты өзге адамдарға таратқан жоқ. Францияда ашық аспан астындағы кинотеатр ашылды. Індетке байланысты бұл ел тұрғындары сүйікті бір ермегінен айырылған еді. Алайда киноға құмар қауымның көңілін аулау амалы да табылды. Сена өзенінің жағасында кино экран орнатылып, онда күн сайын классикаға айналған отандық фильмдерді көрсете бастады. Оны көру үшін 38 электр қайықтың бірін алып, экранға жақындау керек. Су бетіне түспей-ақ жағаның өзінде де кино тамашалауға мүмкіндік бар. Бұл үшін онда арнайы орындықтар да орнатылған. Кинотеатрды ұйымдастырушылар бұл фильмдерді көрудің ең қауіпсіз әдісі деп санайды. Ал жергілікті тұрғындар осындай ерекше жоба жүзеге асқанына өте риза. Бразилияның ең ірі шаһары Сан-Паулада коронавирус індеті өршіп тұр. Салдарынан қала тұрғындары мәдени іс-шаралардан тыс қалды. Алайда өнертанушылар осындай қиын кезде жерлестерінің көңілін көтерудің амалын тапты. Қаладағы көлік тұрақтарының бірінде сурет көрмесін ұйымдастырды. Енді жергілікті тұрғындар көліктерінен шықпай бұл туындыларды тамашалай алады. Ешкіммен жақын қатынаспайды, әрі денсаулығына қатер төнбейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбай Жетісу телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Облыста жолда қабылдау республикалық акциясы жүріп жатыр. Тәртіп сақшылары тұрғындарды көкейтесті сауалдарына жауап беруде. Талдықорғандағы шара өңірдегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы мекемесінің алдында ұйымдастырды. Мамандардың айтуынша, халықтан шетелден әкелінген көліктерді рәсімдеу, автокөлікті тіркеу, айыппұл мәселесі мен жол жүру ережесіне қатысты сұрақтар жиі мазалайды. Мұнан бөлек полицейлер үйден шыға алмай отырғандарды да назардан тыс қалдырған жоқ. Оларға әлеуметтік желі арқылы тікелей эфир ұйымдастырды. Барлық сұрақтарға дереу жауап беріледі. Сонымен қатар Ішкі істер министрлігінің арнайы сұрақ жауап сайты да үздіксіз жұмыс істеп тұр. Жолда қабылдау акциясы бізде қазір Алматы облысының бүткіл өңірлерінде болып жатыр. Ол сұрақтар бойынша сіздер полиция басқармаларының фронт офистеріне барып келіп сұрақтарыңызды қоюға да болады. Және мына халыққа қызмет көрсету орталықтарында жаңа алдында қайталап өткендей онлайн режимде сұрақтарыңызды қоюға болады. Келмей-ақ үйден шықпай мына карантинге байланысты. Әзірге осы қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.